Ерлік әдетте жұмсақ мінезді серік етеді. Сондықтан ержүрек адам қайырымдылық жасауға басқадан гөрі қабілетті келеді, дейді орыс ойшылы Николай Шелгунов. Я қайырымдылық жасау әрбіріміздің қолымыздан келетін құнды дүние. Ассалому алейкум, ардақты ағайын, бейсенбінің берекелі күнінде өздеріңізбен қайта қауыштық. Я армысыз қадірлі көрермен, әр келген жаңа күннің өз несібесі бар дейді. Ол сол себепті бүгінгі күннің берер ырзық несібесі молынан болсын деп айтамыз. Я әдеттегідей біз өздеріңізге жақсылықтың жаршысы болар ақпараттар мен мәліметтерді ұсынуға әзірміз. Бүгін 28-ші қараша, күн бейсенбі. Я қымбатты көрермен, бүгін 28-ші қараша бүкіл әлемдік қамқорлық күні. Бұл күнді алғаш рет Мумбайда тойлаған екен. Ол жануарлар тағдырына, жер бетіндегі бүкіл жәндік атаулыға қамқорлық етуге және өрісі кеңейіп келе жатқан вегетариандықтың маңыздылығына арналған екен. Олай болса, бүгін барынша қамқорлық танытып жүргейсіздер дейміз, қадірлі көрермен. Біз өздеріңізге дәстүр бойынша әсем ән ұсынамыз. Бағдарлама шымылдығын жайдары әнмен ашсақ, бүгінгі күнімізде жайдары болар деген сенімдеміз. Бізбен бірге болыңыздар. Төл арна қосулы болсын.
Я қадырлы көрімен, осындай тамаша ән сіздерге сергектік сыйлады деген сеніммен біз тікелей эфирдегі бағдарламамыз жалғастырамыз. Я құрметті көрермен, табиғаттың тылсым жаратылыстарының бірі ол көлдер. Көл мұхиттармен тікелей байланысы жоқ, су қоймасы болып табылады. Ол өзінің кішігірім көлеміне қарамастан, маңындағы аумақтарға үлкен әсерін тигізеді екен. Я өзге де көлге қатысты таңғалатын мәліметтермен бөлісе отырсақ, Балқаш көлінің бір жартысы тұщы, ал екінші жартысы тұзды судан тұрады. Ал Сатурн планетасының серігі Титаннан көлдер табылған екен. Бірақ бір қызығы олар судан емес, сұйық газдан тұратын көрінеді. Я, құрметті көрермен, көлдердің тағы біз білмейтін тағы қандай кереметтері бар, ол туралы біз толығырақ келесі бейне ақпараттан білетін боламыз. Шайтан көл туралы естіп бедіңіз. Ол біздің елде Қарағанды облысы Қарқаралы өңірінің оңтүстік батысында теңіз деңгейінен 1200 биіктікте. Тереңдігі небәрі 2 метр. Ең қызығы атынан қорқама қалық бісмілла деп айналып өтетін көрінеді. Әлемде қайнап жатқан көл де бар. Доминикан аралығындағы бұл көл жер бетіндегі ең ыстық су көзінің бірі саналады. Оған шомылуға ешкімнің батылы жетпейді. Себебі көлдің жағасындағы су температурасы плюс 80-90 градусқа жетеді. Ал оның ортаңғы жағының температурасын анықтау әлі күнге мүмкін болмай отыр. Боливия республикасында орналасқан қанды көлдің тылсым құпиялары қазірге дейін жұмбақ күйінде қалып отыр. Лагуна Колорадо деп аталатын көлдің қызыл түске енуі онда өсетін балдырлардың әсерінен болуы керек деген болжам бар. Бір қызығы аталған көлде фламинго құсы көптеп мекен етеді. Әлем бойынша ең әдемі көл Хорватия мемлекетінде. Үлкенді кішілі 16 көлдің бірігуінен пайда болған орын жалпылама Плитвиц көлдері деп аталады. Онда көп деген сарқырама және үңгірлер бар. Көмір қышқыл газын түзетін көл туралы білеріңіз бар ма? Камерун қаласындағы Ньос көлі магма қатпарының үстінде орналасқан. 1986 жылы көл өте көп мөлшерде көмір қышқыл газын шығарудың салдарынан жақын маңдағы ауылдарға зияны тиген. Нақтырақ айтсақ, 1700 адам мен 3500 бас мал тұншығып қалған. Алдағы уақытта мұндай жағдай қайталануы мүмкін деген пікірлер бар. Ал Антарктидада еш қашан қатпайтын көл бар. 1961 жылы пайда болған Дон Жуан су айдыны әлемдегі ең тұзды көл саналады. Оның 40% тұз құрайды. Америка құрама штаттарындағы Крейтер көлі жанартаудың тура аузында орналасқан. Ешқашан өзен келіп құймайтындықтан қоршаған ортадан бөлектеніп, мөп-мөлдір қалпында сақталған. Бұл көлде 100 жылдан астам уақыт бойы үлкен бөрене қалқып жүреді екен. Ғалымдар мұны көл суының құрамында ерекше компоненттердің болуынан деп есептейді. Көл осыдан 7700 жыл бұрын пайда болған. Ең терең жері 594 метрді құрайды. Тереңдігі бойынша әлемде 7-ші, ал оңтүстік Америкада 2-ші орынды алады. Ал пайда болу жағынан Ресейдегі Байкал көлін басып озатын көл жоға осыра. Жалпы аумағы 31722 шаршы метрді құрайтын су айдыны осыдан 35 миллион жыл бұрын пайда болған десет. Көл суының мөлдірлігі соншалық 30-40 метр тереңдіктегі нәрселерді анық көруге болады. Төл арнаның тікелей эфирінде танымдық ақпараттар мен жағымды жаңалықтар ұсынатын жаңа күн бағдарламасы. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендеріміз болса, берекелі бейсенбі қуанышқа толы болып, күндеріңіз жайдар өтсін деген тілекпен біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз.
Я құрметті көрермен, баршаңызға белгілі 2020 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап, елімізде халықтың мемлекетпен жұмыс берушілердің ортақ жауапкершілігіне негізделген міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі енгізіледі. Денсаулық сақтау саласындағы жаңа жүйе елдегі медициналық қызметтің сапасы мен қолжетімділігін арттыруда мол мүмкіндіктер бермек. Я айта кетейік, 2017 жылдың 1-ші шілдесінен бастап әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына жұмыс берушілер мен жеке кәсіпкерлер азаматтық құқықтық келісімшарт негізінде еңбек ететін тұлғалар жарна аударуды бастаған болатын. Осыған орай аймағымызда қандай жүйелі жұмыстар жүзеге асырылып, қандай нәтижелі жұмыстар бар? Сақтандыру қорына келер жылдан бастап кімдер қандай көлемде жарна аудара бастай? Я қадірменді көрермен, осы және өзге де сауалдардың жауабын біз дәл қазір студиямызға келіп жайғасқан құрметті мейманымыздан сұрап білмекпіз. Таныстырып өтейін, бүгін бізде қонақта әлеуметтік сақтандыру қоры коммерциялық емес акционерлік қоғамының облыс бойынша филиалының директоры Руслан Бектібаев. Бүгінгі тақырыпқа қатысты қояр сауалдарыңыз болса, бізге тікелей байланысқа шығуларыңызға болады. Байланыс телефоны дәл қазір экранның төменгі жағында көрсетулі. Руслан Фаризонұлы, бағдарма төріне қош келдіңіз. Әлгінде ғана айтып өткеніміздей, жалпы еліміз үшін келер жыл үлкен жаңалыққа толы болмақ. Оның ішінде мынау медицина саласында бір елеулі оқиға, үлкен реформа орын алмақ. Ол әлгінде ғана атап өткен мынау міндетті әлеуметтік сақтандыру қорының енгізілуі. Жалпы енді бұл мынау әлемдік тәжірибеге негізделіп отырып қолға алынған бастамаға біздің аймағымыздың қазіргі дайындығы қалай? Мынау облыстағы емдеу мекемелері медсақтандыру бойынша қызмет көрсетуге толықтай дайын ба қазір? Саламатсыз ба. Бірінші енді сіздерге үлкен рахмет. Мындай жаңа мүмкіндік бер бүгін телекөрермендерге жаңа жүйе жөнінде басталып отырған реформа жөнінде жаңа ақпарат беруге мүмкіндік берген үшін. Ал сұрағыңыз өте орынды. Қазір енді мына дайындық жұмыстары өте қарқынды жүріп жатыр. Енді мына міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру заң шыққаннан бері, 2015 жылдан бері жаңағыдай халықтың арасында ақпараттық түсіндірме жұмыстары жүріп жатыр. Енді қазір назар көбіне медицина қызметкерлердің дайындығына бөлініп отыр. Оны айта өтсек, біз қазір жаңағыдай медицина қызметкерлерді жаңағыдай оқыту ұйымдастырылып отыр. Бірінші кезеңде біздің облысқа келгенде облыс бойынша медицина дәрігерлерден бас дәрігерлер бар, оның ішінде орынбасарлары бар, бөлім меңгерушілері, солардың 132 адам тренер дайындалып, бірінші кезеңде соларды жоғары орталық аппараттан, фондтан келіп оқу өткізілді. Сосын сол тренерлер каскадное обучение дейді, ары қарай оқуын өз медицина ұйымдарында жалғастырып, бүгін 14,750 медицина қызметкерлері сондай тренингтен өтті. Жалпы енді бұндай оқыту курстары келер жылда жалғасын табатын болады ма, әлде 1-ші қаңтарға дейін жоспарланған жұмыстар? Ол 1-ші қаңтарға дейін жоспарланып отыр, себебі жағдай ол жерде мына жағдай ұйымдастыру әдістері, жағдай мына жүйені енгізу жөнінде қазір жаңадан өзіңіз білесіз пакеттер шықты, жаңадай иә тегін медициналық пакеті және жаңағыдай сақтандыру медициналық пакеті бар. Соларды қалай жаңағыдай мына неге жұмысқа келгенде, жұмысына келгенде жаңағы медициналық жүйелер арқылы қалай ұйымдастыру керек екенін сондай оқулар жүріп жатыр. Сол оқудың қорытындысымен жаңағыдай өздері қалай мысалы сол білімді игерген жөнінде және тест өткізілді, оны да қазір медицина ұйымдарының нұбайы жағдай өтіп болды. Самооценка дейді, адам өзі өзін қалай түсінгенін, мысалы қалай білімін жетілдіргенін. Егер сұрақтар болып жатса, ары қарай тағы да жағдай оқуды жалғастыру нағылып отыр, жоспарланып отыр. Руслан мырза айтыңызшы, осы қорға жарна аудару жұмыстары қалай жүріп жатыр? Жалпы биыл жұмыс берушілер мен жеке кәсіпкерлер қандай көлемде, қанша көлемде жарна аударып жатыр? Ал келер жылы қандай сома мөлшеріне жарна аударады, сол жөнінде айтып өтсеңіз? Енді мына жұмыс берушілер мен жеке кәсіпкерлер, иә, олар жаңағыдай былтырда жаңағыдай аударды, 2018 жылы 1% аударса, биыл 1,5% аударып жатыр жаңағыдай табыстан, тапқан табыстарынан. Енді жаңағыдай негізгі аударымдар
олар 2021 қаңтарынан бастады. Ол жерде жеке кәсіпкер қазір өзінің жағдай қарауындағы жұмысшылар үшін аударса, енді жеке өз үшін аударады. Жеке кәсіпкер. Олар мысалы аударатын 1-4 еселенген жағдай ең төмен жалақын 5% аударады, аударатын болады. Жағдай содан кейін жұмыс жасап отырған адамдар жағдай жұмыскерлер өздері өзіне жағдай 1% аудару керек өзінің табысынан. Бірақ оны жұмыс беруші ұйымдастырады, жағдай ұстап қалып байлықтан өзі аударып отырады. Сонымен бірге жағдай үкімет жағдай мына әлеуметтік жағдайы қорғауға жататын 15 топ азаматтарды жағдай солар үшін ол да аударып отырады жағдай жарналарды. Қадірлі көрермен, естеріңізге салып өтейік, бүгін тікелей эфирдегі жаңа күн бағдарламасының төрінде әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры коммерциялық емес акционерлік қоғамы облыс бойынша филиалының директоры Руслан Бектібаев қонақта. Сұхбатымызға арқау болған тақырып 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап енгізілетін елімізде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі турасында. Тақырыпқа қатысты сіздердің көкелеріңізде жүрген сауалдарыңыз болса, хабарласуларыңызға болады. Тікелей эфир телефоны экранның төменгі бөлігінде көрсетулі. Руслан Мырза, енді жалпы жарна мөлшері турасында айта отырсақ, жалпы енді жыл өткен сайын бұл жарна мөлшері өсіп тұрады ма, қалай болады? Енді жарнаның мөлшері ол жағдай айтып отырмыз, ең төмен жалақыға байланысты болады да. Ол енді жылда осы желтоқсан айында республикалық бюджет нақтыланған уақытта, бекітілген уақытта, 3 жылға бекітіледі, сол уақытта ол жағдай нақтыланады. Соған байланысты болады. Сол себепті азғанда өзгеріп отырады. Мысалы бізде бұрын жалақы 2019 жылға дейін ең төмен жалақы қазір мысалы 42.500 болып отырды, оның алдында 21.500 болды. Мысалы соған байланысты жарналарда өзгеріп отырады. Енді сонымен қатарынан сұхбат барысында жаңа атап өттіңіз, бірқатар осы азаматтарға жеңілдіктер мемлекет тарапынан ұсынылып отыр. Енді көрермендерімізге осы сәт пайдаланып сол жеңілдіктерді ашып толыққанды ақпарат берсек. Өйткені аз ғана уақыт қалды, көрерменнің көкейінде сауал көп дегендей. Бұл жағдай енді 15 топ жағдай айтып отырмыз, әлеуметтік жағынан қорғайтын азаматтар, ол бірінші балалар 18 жасқа дейін. Сонымен бірге жағдай жүкті әйелдер, сосын жағдай бала күтімде отырған жағдай 3 жасқа дейін жұмыс жасамайтын. Сонымен бірге зейнеткерлер, жағдай мүгедектер, мысалы мүгедекті жағдай туғаннан бері жағдай бағып отырған мүгедекті бірінші жағдай группадағы инвалидті бағып отырған азаматтар сондай да жағдай. Бұларды жағдай сол үкімет ары қарай жағдай налып отырады, жарнасын төлеп, соның ішінде студенттер жағдай, очный форма жағдай оқып жүрген, сосын жұмыс жасамайтын адамдар неге тіркелген жағдай ол, бірақ енді заңда жағдай сондай мәртебесі болу керек, жұмыссыздық жағдай орталыққа тіркеліп, онда жағдай үкімет жағдай оны қорғап жағдай жарнасын аударып отырады. Сонымен бірге бағана айтпай кеттік, жағдай өзін қамтитын, мысалы бейресми жағдай жұмысы жоқ адамдар, мысалы да олар енді несін жағдай, оларды өзіне жарнасын аударып отыру керек болады. Егер өзін қамтитын болса, ол жағдай 5% жағдай ең төмен жалақының 5% төлеуге тиісті. Ал жағдай сонымен бірге жағдай қазір бірыңғай жаңағыдай жиынтық төлем бар. Ол осы 2019 жылы жаңағыдай енгізіліп отыр механизмі, жаңағыдай ол да соныңда пайдалануға болады. Мысалы егер адам жаңағыдай былай адамдарға мысалы баланы қосымша оқытып отырады да, репетитор деп үйде мысалы, ондай еш жерден патент алмайды, жаңағыдай тіркеліп жағдай индивидуальный предприниматель жеке кәсіпкер болмай, бірақ ол жағдай сондай жұмыс атқаратын болса, мысалы азаматтарға көмек көрсетеді, ол жағдай бірыңғай жиынтық төлемді төлеп, жағдай мына медициналық сақтандыру
пакетін жағдай алуға құқылы болады. Руслан Фаризонұлы, енді жалпы мынандай ой сауал туындап отыр. Жалпы енді бұл кез келген осы аймақ тұрғындарының көкейінде жүрген сауал деп білеміз. Яғни енді 2020 жылдан бастап, келе жылдан бастап, мынау бас ауырып балтыры сыздаған азаматтар өздерінің үйлеріне мынау жедел жәрдем шақырған кезде, олар міндетті түрде осы әлеуметтік сақтандыру қорында жарна аударылған ба, оны тексеріп барып емханаларға жөнелтетін болады ма, қалай болады? Жалпы мынау профилактика іс-шарасы негізінде ауруханаға жату үшін оларға тексеріледі ме осы жарна мөлшері? Я бірінші енді жедел жәрдем жөнінде айтсақ, ол жағдай қазір мына тегін медициналық көмек пакетіне кіреді. Сонымен бірге алғашқы медициналық көмек. Енді бірінші адам ауырып қалып, жағдай емханаға қаралуға барғанда, ол жағдай бірінші қабылдау, мысалы анықтау, ол неге кіреді жағдай? Тегін медициналық көмекке. Сонымен бірге жағдай жедел стационарлық көмек керек болатын болса, онда да жағдай ол неге мәртебесіне қаралмайды да, адам қажет болатын болса, ол ауруханаға жатқызылады. Ал егер жоспарлы стационарлық көмек керек болатын болса, мысалы барып қаралып жағдай сосын енді бір жағдай емді әлі қазір қажет емес, мысалы бірден емдеуге ондай қажеттілік туып отырған жоқ, бірақ болашақта жалпы мысалы жатып жағдай емделіп, ем алып болмаса ота алып, мысалы сондайлар жағдайлар болса, оны дәрігерлер шешеді, онда жағдай мына жоспарлы стационарлық көмекке, онда мына несі сақтандырылған жағдай азаматтар жатады. Бірақ егер ол жағдай төлем жасамай, өзі-өзін қамтитын азаматтар болса, олар да жарнасын төлесе, олар да бірден жағдай сондай көмекті алуға мүмкіндіктері туады. Мысалы, қазір емханаларда терминалдар, сондайларды ұйымдастыру қарастырылып отыр. Азамат келіп, бірден көмек алып, мысалы жүгініп, егер жағдай несі өзі-өзін қамтып, бұрын іштеңе аудармай отырса, мысалы ақшаларын, жағдай болмаса, жұмысы жоқ адам, бірақ неге орталыққа тіркелмеген мәртебесі жоқ. Ол жағдай ол жерде азғантай өзін айтқан нелерін қаражатын төлеп, бірден жағдай біздің медициналық жағдай ақпараттық жүйенің ішінде уже бірден көрінетті жағдай қаражат ақшасы төленгені, сосын енді ол сақтандырылған болатты жағдай көмегін ала береді сол жерде, жоспарлы, қатарға кіріп. Ондай мүмкіндік қазір қарастырылып отыр. Түсінікті. Жаңа өзіңіз әңгіме барысында айтып қалдыңыз ғой, жалпы жарна көлемі, яғни 1-1.5% мөлшерді құрайды деп. Ал егер де осы жұмыс беруші немесе жеке кәсіпкер осы жарнаны аудармаған жағдайда оларға айыппұл көріледі ме? Жақсы сұрақ. Ол өздеріңіз білесіз, ол жағдай міндетті әлеуметтік сақтандыру деп аталады. Міндет болғаннан кейін ол заң түрінде жағдай қаралған. Жағдай жұмыс беруші мысалы уақытында жеке кәсіпкер уақытында төлемейтін болса, оны жағдай төлеуге тиісті айыппұл салыну керек, оны жүйеге шақырады, жағдай жүйелі жұмыс жасауға. Руслан Фаризонұлы, енді жалпы қазіргі таңда нақты кезеңде осы жұмыс берушілер төлеп жатыр, жарна аударып жатыр. Жалпы енді республикамыз бойынша біздің аймақ қазір нешінші орынға тұрақтайды, мақтанарлықтай бір көрсеткіштер бар ма осы алғашқы үштік, алғашқы бестік деген секілді? Жоқ, ондай салыстыру ол бір жағынан жағдай олай жасауға болмайды, себебі әр жердің жағдай нелері, мүмкіндіктері регионның өзінің жағдай әртүрлі, жағдай шығарып отырған жұмыс күші шығарып отырған өнімге байланысты жағдайда. Сол себепті жағдай ең көп не ұсынады, жағдай бүгін қаражат түсіріп отырған ол Алматы қаласы, ол Қарағанды облысы, мысалы сондай аймақтарда жағдай Астана Нұр-Сұлтан қаласы. Ал біздің жағдай Қызылорда облысына келетін болсақ, 6 миллиард 400 миллион ақша бүгін қорға түсіп отыр. Ал жалпы жағдай өздеріңіз айтып кеткендей, 1 шілде 2017 жылдан бастап қорда жиналған қаражат бүгін 224 миллиард теңгеге жетіп отыр.
Әділі көрімен, тағы бір мәрте естеріңізге салып өтейік, тікелей эфирдегі жаңа күн бағдарламасының төрінде әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры коммерциялық емес акционерлік қоғамының облыс бойынша филиалының директоры Руслан Бектібаев қонақта сұхбатымызға арқа болған тақырып міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі. Тақырыпқа қатысты көгелеріңізге жүрген сауалдарыңыз болса хабарласыңыздар, тікелей эфир телефоны 27-90-20, қала коды 72-42. Руслан Мырза, әлеуметтік осы сақтандыру қорымен нақты кезеңде аймағымыз бойынша қанша жеке емхана келісімшартқа отыр, осы бағытта атқарылып жатқан жұмыстармен таныстырып өтсеңіз. Бүгін бізде 73 медицина ұйымымен шарт жасалған, осы тегін медицина көмекті көрсету жөнінде. Ол 73 мекемен 30 мемлекеттік, 43 жеке меншік нелер, медицина клиникалар, ол 59% құрады. Жағдай ол жағдай көрсетеді, мына жеке медициналық ұйымдардың жағдай мына неге, жүйеге жағдай ынтасын көрсетіп отыр. Жағдай олар қазір бірқатар жағдай сол өзіңізге өзіне міндет алып, жағдай мына жалпы медицина денсаулық сақтау жүйеге өз көмегін үлесін қосып отырды. Но енді өзіңіз атап өткендей, жалпына өз-өзін жұмыспен қамтығандар келер жылдан бастап жарнаны өздері аударып отыруға міндеттеліп отыр. Жалпы енді барша осы қазақ еліне, еліміздің тұрғындарына міндеттеліп отырған дүние. Жалпы енді олар қалай барып бұл жарнаны аударады деген сауал туындайды. Қайда аударады, қандай жолмен деген? Ол енді жағдай бүгін мүмкіндіктері бар, екінші деңгейлі жағдай банкінен арқылы, терминалдардан, Қазпочта, мысалы Қазпочта арқылы, ал сосын бар енді басқа да банкілермен қазір мына келісім жұмыстар жүріп жатыр, жағдай мүмкіндік туғызған. Солай жағдай енді аударымдарды жасауға толық мүмкіндіктер. Ну енді банктегі қызметке байланысты, әрбір жасаған қызметіміз үшін бізден арнайы шағын мөлшерде төлемақы алынып отыр. Жалпы енді бұл кез келгеніміз үшін қалтамызға тиімсіз нәрсе ретінде қарастыруымыз керек. Жалпы енді бұл жарнаны аударған кезде осы арнайы бір қаражаттың соммасы ұсталмау жағында бүгінде келісімшарттар бар ма арнайы банктер тарапымен ұсыныс жасалып жатқан? Және де осы бір жыл көлемінде жинақталған жарнаны жыл сайын ғана аударып отыру мүмкіндігі қарастырылған ба? Осыны толыққанды көрермендерімізге ашып түсіндірсек, әлде ай сайын аударып отыру керек? Енді жағдай айтып отырмыз, бізде енді мына сақтандырылған жағдай азаматтар, көп жұмыс жасап жүрген адамдар, олар үшін мысалы жұмыс беруші қаражат аударады, болмаса жағдай жеке кәсіпкер қаражатын аударады, солай ол үкімет аударады, жағдай ол жерге салмақ түспейді азаматтарына, ол өзінен жағдай ешқандай жалақыдан мысалы азаймайды, ол жағдай қордан жағдай жиналған жалпы мекеменің қорынан кетеді жағдай, ол сол себепті жағдай ары қарай ол азаматтарға белгілі болмайды да жағдай, ол жағдай зиян келмейді. Ал жағдай жеке жағдай өзі жағдай өзі қамтитын азаматтар, оларға енді ойлану керек, енді жүйеге болмаса я жүйеге қосылу керек, жағдай мысалы жұмыс жасамайтын болса барып тіркелсе ешқандай өздігіне аударып қажеті болмайды. Екінші деңгейлі банктермен келісімшарт бар ма енді әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының бүгінде осы қызмет көрсетілген кезде алынатын төлемақыларды алмаймыз? Енді ол банктің өзінің несі ғой, жаңағыдай жұмысы міндет түрінде алады ғой, енді ол қазір басқа да неге жарналарға басқа жағдай жасалған көмектеріне бәріне ала береді. Біздің жаңағы жиналған қаражат ол медициналық көмекке арналған. Ай сайын төлеп отыру керек? Ай сайын төлеп отыру керек, сосын жаңағыдай мына үзілмеу керек те жаңағыдай нелер жарналардың төлеуі. Мысалы қазір өздеріңіз білесіз, Қарағанды облысында не жүріп жатыр, жаңағыдай пилоттық жоба жүріп жатыр, осы жаңағы жүйені жаңағыдай неге жаңағыдай қалай жаңағыдай ұйымдастыру жөнінен жаңағыдай қандай жұмыстар жасау керек, қарап жаңағыдай сондай жұмыстар нелер нақтыланып жатыр да, әртүрлі мәселелер шығып жатыр. Соның біреуі мысалы мына жұмыс берушілер уақытында мезгіл ана ай сайын жаңағыдай төлемеуде болып кетеді, жаңағыдай мысалы төлеп келеді де төлемей қалады мысалы. Мына заң бойынша жаңағыдай үш айдан егер жаңағыдай асатын болса, төлемеу уақыты төлемеген болса, онда мына сақтандыру пакеттен адам алуы тоқтатылады.
Сол жаңадай міндет түрінде жаңадай уақытылы төленіп отыр. Жалпы енді мұндай пилоттық жоба төліп қойды бұл. Біздің аймағымызға да келеді ме? Қалай болады? Қандай жоспарлар бар қазір? Жүйе енді 1 қаңтардан бастап бүкіл республика бойынша жаңадай енгізіледі. А енді мына Қарағанды облысында ол жаңадай пилоттық жоба болып жаңадай енгізіліп бастады. Себебі жаңадай ертең кішкене мына кемістіктер болады ма, бір жұмыс жасайтын жағдай, әлі жөндейтін, жақсартатын жағдай мәселелер бар ма, жағдай сол жүйелердің ішінде мысалы. Болмаса жағдай қарастыру керек екен. Жаңа айтып отырмыз, мына жұмыс берушілердің қалай жағдай жарнаны уақытында аударып отыр ма, жоқ болса белгілі болып отыр да. Сол жағдай ертең бастағанда, республика бастағанда, республика бүткіл аймақтарда бастағанда соның бәрін есепке алып, дұрыс болуын жағдай алдын алу жұмыстары. Жалпы енді биыл жаңағы кепілдендірілген тегін көмек пен медициналық сақтандыру пакетінің жаңа нұсқасы бекітілді деп айтып жатырмыз ғой. Ал тұрғындар осы жаңа нұсқаны тиімді пайдалану үшін нені ескеріп білу қажет? Толығырақ айтып өтсеңіз. Енді жағдай мына жаңа пакеттер жөнінде қазір ақпараттандыру жұмыстары жүріп жатыр. Иә, біріншіден азаматтарымыз жағдайда тұрғындар олар бүгін бір зат түсіну керек. Жаңағыдай сақтандыру пакеті, медициналық сақтандыру пакеті, ол қосымша. Ол бүгін мысалы тегін медициналық көмек көрсетіліп жатыр ғой, ол 2020 жылда көрсетіледі. Қайта оның үстіне қосымша мүмкіндіктер пайда болып отыр. Одан қорықпау керек, жаңағыдай ешқандай жаңағыдай ол жерде тегін медициналық көмектің жаңағыдай көлемі азаймайды. Көрсетіліп отырған көмектің жаңағы түрлері азаймайды. Қалай көрсетіліп отыр солай. Оған қайта қосымша көмектің мүмкіндіктері пайда болады. Біріншіден жағдай мына азаматтарға айтатын жағдай, бірінші өздері мына емханаларға тіркелу керек. Бізде енді жылда 15 қыркүйек пен 15 қараша айында жаңа науқан жүреді, жаңа неге емханаларға тіркелу. Соны енді бірінші жағдай ол адам тіркелу керек. Тіркелмесе онда себебі жағдай тіркелген азаматтарға бүгін адам басына қаражат қаралады да, жаңағы алғашқы көмек алу үшін, тегін медициналық көмек алу үшін. Сонда егер тіркелмеген болса, онда ол азаматқа енді қаражат қаралмайды да. Бірақ көмек көрсетілуге мүмкін, жаңағы енді қажет болып жатса. Бірақ ол басқа адамның есебінен болып кетеді да. Сол себепті жаңағыдай міндетті түрінде бірінші тіркелу керек те емханаға. Тіркелгеннен кейін ол тегін медициналық көмекті жағдай алуға түгел мүмкіндіктер. Иә, мынау емханаға тіркелуге байланысты. Жалпы енді біздің аймағымыздың тұрғындарының қанша пайызы енді қазір осының өзінің статусын анықтап отыр осы медициналық? Статусын анықтау дейтін кішкене басқа жағдай, нағылу жағдай тіркелу басқа да. Бүгін күннен күн жағдай мына жағдай мәртебесін, жаңағы статусын анықтау жұмыстары жүріп жатыр. Қазір енді жағдай 25 мың адамдай жағдай нақтылау керек. Бірақ ол жылдың аяғына дейін, қазір қарқынды жұмыстар жүріп жатыр, жылдың аяғына дейін ол жұмыстар жағдай аяқталу керек. Негізі статусы, бәрі адамдардың статусы нақтылану керек. Сонымен бірге бізде тіркелмеген де адамдар бар. Ол да сол шамаға келеді. Себебі ол адамдар мүмкін басқа жақта тұрып уже кетіп қалды ма, жағдай болмаса мында келіп қайта бұрынғы жерінде тіркеліп, мында тіркелмей отыр ма мысалы. Сондай жұмыс, жаңа уақытымен жұмыс жасайды мысалы келіп. Сондай азаматтар бар. Біреу вот соларға айтатындарымыз енді көп. Біріншіден тіркелу керек те. Сонда жағдай ары қарай уже көмектің несі мүмкіндіктері көп. Енді Руслан Фаризонұлы, енді жалпы мынау мүмкіндігі шектеулі жандарға осы әлеуметтік сақтандыру қоры үлкен жеңілдіктер ұсынып отырғандығын барша ел тұрғындары біледі. Дегенмен де енді қазір мемлекеттік қолдаудың арқасында өз кәсібін дөңгелетіп отырған мүмкіндігі шектеулі жандар бар. Олар жарна аударуы тиісті ме, қалай болады? Жоқ, мен жаңа бағана айттым ғой, 15 топ бар жаңағыдай азаматтар. Жеке кәсібі бар мүмкіндігі шектеулі жандар ше? Ол бәрібір. Бәрібір. Жаңағы ол айтып отырмын, мысалы жасап жүрген зейнеткер болса да, оған да жұмыс беруші аудармайды, оған үкімет аударады. Түсінікті. Тек бір рет ол бір санатқа жатады. Сол себепті жағдай ол зейнеткер болса, оны үкімет қорғайды. Жағдай мүгедек болса, оны үкімет қорғайды. Сол себептен олдар жеке кәсіпкер болса да, ол
мүгедек ретінде жаңағыдай есепке алынады да. Түсінікті. Енді осы сақтандыру жүйесінің нақты енгізілуіне бір аз ғана уақыт қалды ғой. Жаңа өзіңіз артықшылықтарын барын түсіндірдіңіз тұрғындарға. Жалпы енді ақпараттандыру жұмыстарын да айтып өттіңіз. Енді халыққа ол тиімді түрде жетіп жатыр ма сіздің ойыңызша? Иә. Ол тек менің ойымша емес, жалпы жағдай әртүрлі жағдай нелер жұмыстар жүргізіліп жағдай. Әлеуметтік парақшаларға да жария етіледі жағдай да. Сонымен бірге жағдай қазір тұрғындардың жағдай қайта байланыс бар да. Сол байланыс бойынша жалпы жағдай нелер күтілуде, жаңалықтар, жақсылықтар осы жүйеден оған қарсы тұрған кәдімгідей жағдай жақты ондай адамдар жоққа жақын, онда жоқты деуге болады. Бәрі де енді қазір енді уақыт көрсетеді. Иә, жалпы жақсы болу керек деп сондай үмітте. Себебі жағдай айтып отырмыз. Көп қаражат жиналып отыр бүгін. Жағдай тағы да мүмкіндіктер пайда болайын деп отыр. Ол мына қымбат диагностикалық зерттеу нелер, мысалы анализдер, да? Оның ішінде компьютердің магнитті резонанс томография бар. Гормондар қазір олар не болатын болса, ақылы көрсететін болса, көмек ол бәрі ертен онкомаркер дейді, олар тегін болады. Олар қазір тегін емес. Тегін емес. Сөйтсе, сақтандырылған адамдар, азаматтар. Ол сол нелері жағдай қымбат диагностикалық зерттеулер жағдай тегін болады. Сонымен бірге медициналық оңалту ол жағдай жоспарлы емделгеннен кейін, мысалы, реабилитация дейді жағдайда, медицин оңалту. Оған да көп қазір қаражат қаралып, жағдай сол бағытты қазір дамытуға жұмыс жасалып жатыр да. Бұл біздерде бір уақытта қалып қойған бағыт тек емдеумен айналысты. Бұрын енді өздеріңіз білесіз, емханаға адам жатады, емдейді, шығады, бірақ ол ары қарай оңалту емін жалғастыру керек еді. Бірақ қаражаттың жоғына байланысты, мысалы, инфаркт, инсульт болады. Адамдар өздеріңіз білесіз, жағдай ол ары қарай тағы да жағдай ем алу керек болды, бірақ ондай мүмкіндік болған жоқ. Енді қазір мына қаражат, жиналған қаражат көпшілігі жағдай осы неге бөлініп отыр да, медицина оңалтуға. Енді тек ауруханаға жатып емес, я болмаса күндізгі стационар, амбулаторын аяқтай жүріп жағдай оңалту алуға болады. Массаж, мысалы массаж қазір ақылы түрінде көрсетіледі. Енді мысалы қажетті ауруға жағдай дәрігердің жағдай несі болса, назначениесі болса, онда физиолечение жағдай, бәрі қазылғы ақылы көрсетіліп отырған емдер бәрі жағдай тегін көрсетіледі. Руслан Фаризонұлы, енді өзіңіз білесіз, мынау халықпен жүздесу барысында халық тарапынан жиі бір қойылатын сауалдар, енді халық жарна аударғаннан кейін өзінің ақшасына есеп сұрайтыны белгілі. Мынау жарнаның мөлшерін біліп отырғысы келеді ай сайын, және де өзінің туыстарына, жақындарына аударып жібергісі келеді. Бұл сауал енді қазір барша осы медицина саласында жүрген барша мамандарға қойылып жатыр. Жалпы көрермендерімізге не айтамыз? Мобильді қосымша шыға ма бұл туралы? Арнайы ақпарат беретін, ақпараттық мынау орталық іске қосылады ма келер жылы? Қандай жоспар бар бұл бағытта? Қандай жаңалық күтеміз? Иә, жағдай ақпарат беру үшін мысалы қосымшалар қазір де жұмыс жасап отыр. Сонымен бірге жағдай қазір байланыс орталық бар. Жақында 14.06 дейтін жағдай қордың байланыс орталығы ашылды. Оның алдында 14.14 дейтін байланыс орталықтың жағдай жұмыс жасап отырды. Сонымен бірге біз мысалы енді мына аймақтарда филиалдар, федералдың жанынан біз азаматтарды қабылдайтын бөлім ашып жатырмыз. Сол жерде жағдай азаматтарға тиісті ақпарат беріледі, жағдай қабылдау жүргізіледі. Сол қазір мына бірінші желтоқсанға дейін жағдай ұйымдастыру жұмыстары жүріп, ал бірінші қаңтардан бастап біз азаматтарды қабылдап бастаймыз. Сұрақтары болатын болса, телефон арқылы болмаса келіп бізге тікелей келіп жағдай шешілмей отырған мәселелер болатын болса, сұрақтары болатын болса, біз дайындық жұмыстарын жүргізіп қабылдауға дайынбыз. Иә, біздің тікелей эфирдегі уақытымыз шектеулі болғандықтан өзіңізге қорытынды сауалымызды жолдасақ, енді жалпылама мынау тұрғындардың
сауалымыз әлеметтік желден оқып шықтық. Түрлі сауалдар бар, түрлі сұрақтарға жауап берген мамандардың пікірлері, жауаптары бар. Жалпы енді қазіргі таңда мынау елімізде кез келген азамат тегін медициналық көмек ала алады. Дегенмен де міндетті әлеметтік медициналық сақтандыру жүйесі енгізілмек. Арнайы жарна аудару керек. Халық не ұтады? Халыққа қандай жаңалық керек бұл тұрғыда? Қандай жаңалық болады елімізде? Қандай қажеттіліктен туындап отыр бұл жүйені енгізуімізге? Осы туралы бір тұрғындарымызға кеңірек айтып өтсек. Енді біріншіден жаңағыдай ол мысалы жүйені енгізу не себептер болды? Ол біріншіден жаңағыдай содан бастауымыз керек. Енді ол тек қараптан қарап емес, жаңағыдай ол бүгінгі күннің талабы. Себебі біріншіден жаңағыдай мына демографиялық жағдайларымыз. Бізде бүгін балалардың мысалы туу көрсеткіші өсіп келе жатыр. Мысалы да балалар жағдайда жастар көбейіп, ол жақсы, бірақ бір жағынан үлкен адамдардың санында көбейіп келе жатыр. Ол сол бала мен үлкен адамдар ең көп мына медициналық көмекті пайдаланатын топтарды. Соған байланысты енді оған ол қаражат талап етеді. Сонымен бірге мына инфекциялық емес жағдай, жұқпалы емес аурулар, олар да көбейіп келе жатыр. Ол қан тамыр аурулары, диабет, қан диабеті дейтінде жағдай неде ақаулар, әртүрлі ақаулар мысалы. Сол себептен жағдай оларды жағдай алдын алу болмаса емдеу үшін қаражат керек. Сонымен үшінші ол жағдай мына жоғары мамандырылған көмек жаңа әдістер енгізіліп жатыр медицинада. Оларда өте қымбат әдістер, жаңа қымбат тұратын да. Мысалы стенд или стенд қою үшін мысалы 1 миллион теңге тұрады да. Мысалы ол өте қымбат жаңағыдай әдістер, сол себепті қаражат талап етеді. Осы үш кемінде жаңағыдай айтып отқан себептер, мысалы бәрінде қаражат талап, қосымша қаражат. Сол бір жағдай негізі принциптері мына қазір енгізіліп отырған міндетті әлеуметтік медициналық сақтандырудың ол жағдай бірігіп жауапкершілігі. Яғни ең тек үкімет емес, адамның өзі де, жұмыс берушілер де өз үлесін қосып, жарна жағдай аударымдарын аударып, қор жинап, қосымша қаражат. Жаңа айтып отырмыз ғой, 224 миллиард ақша жиналды деп. Ол қосымша бәрі мына денсаулық сақтау саласына келеді. Ол жағдай мына жаңа айтқан жағдай ең қатты өлім көрсеткішке болмаса өзінің өмірінің ұзақтығына әсер ететін ауруларға жағдай қарсы емдеуге жағдай болмаса профилактика жұмыс жасауға жағдай бәрі сол қаражаттар пайдаланыпты. Руслан Фаризданұлы, енді біздің тікелей эфирдегі бағдарламамызға сіз бен біздің сұхбатымызды тамашалап отырған көрермен хабарласып үлгерген екен. Сауалын тыңдасақ. Қайырлы күн көрермен, саламатсыз ба? Сіз желідесіз. Саламатсыз ба көрермен. Мына жаңа күн бағдарламасының төріне келіп отырған керемет бір сұхбатқа куә болып отырмыз. Мына Руслан Бектібайұлына қоятын сауалым бар еді. Мына қазір енді халықта мына жұмыс істемейтін кісілер көп қой мысалы ше. Медициналық көмек неге поликлиникаға тіркелгенмен олар күнделікті тұрмыс жағдайына тамағына ғана жетеді. Ай сайын жаңағы сақтандыру қорына ақша аудару мүмкіндігі болмайтын жағдайлар кездеседі, мейлі ол көп балалы болмаса да. Сонда мына программа жаңа қосылатын программаға түсінгенім, сонда ол кісілер арнайы андай толық қанды ем ала алмай ма деген сауал мені мазалайды. Жаңа пилоттық жобаның қорытындысы негізінде жұмыс жасап жатқан шығарсыздар, шамалы соған тоқталып кетсеңіз. Жақсы, рахмет көрермен хабарласқаныңызға, сауал жолдағаныңызға. Рахмет, сұрақ өте орынды, өте жақсы. Жағдай жұмыс айтып отырмын, жаңа жұмыс жасамайтын адамдар үйде отырған дейді. Жағдай ол айтып отырмын, енді ол тіркелмеген болса, бірақ өз өзіне мысалы жұмыс жасап, мысалы өз өнімін шығарып, жағдай бір азғантай жағдайды алып отырған, жағдай басқа мысалы көмек көрсету, я үйде мысалы бір заттарды тоқып отыр ма, мысалы да бір азғантай бір өз жағдай еңбек жасап отырған адамдар, бана айтып кеттім, оған мүмкіндік беріп отыр, бірыңғай жиынтық төлем дейтін. Ол мысалы азғантай ақша, ол мысалы неде қалаға, қалаларда, облыстық орталықтарында ол бір жағдай айлық көрсеткіш мөлшерінде ол 2525 теңге айына, ал болмаса ауыл жерде онан да төмен, оның
көрсеткіштің жартысы дейді. Ол 1263 теңге. Сол 1263 теңгені, қазір ауыл тұрғыны білем, 1263 теңгені мысалы ай сайын аударып отса, онда ол тек медицина көмек уже сақтандырылған болады. Медицина тегін жағдай медицина көмек сере алады ғой. Ал жағдай мына қосымша жағдай медицина әлеуметтік сақтандыру пакетінде алады. Сонымен бірге ол жағдай мына бірыңғай жиынтық жағдай зейнетақы қорына да сол жерден есептеледі. Сонымен бірге жағдай мемлекеттік әлеуметтік қорға жағдай несі кетеді, жағдай төлемі. Сонымен бірге жағдай ол өзінің жағдай индивидуальный подоход налог дейді, сонда өз табысын жағдай салығы кетеді. Сонда ол мына бірыңғай жиынтық төлем, ол төрт төлемді бірден қамтиды, міндетті төлем. Мысалы сонда адам 1260 теңгені төлеп отырып, ол өзінің жағдай зейнетақысына да аударып отырады ақшасын, ол жағдай әлеуметтік қорғау қорына да аударып отырады, ол медициналық сақтандыру қорына аударып сақтандырылған болады, онда ол тегін түгел жағдай пакетін, екі пакетінде алып мүмкіндігі бар. Ол мына үкіметтің жасап отырған жағдай мүмкіндіктер, бірақ ол 2025 жылға дейін. Ол мына жағдай неге жүйеге ауысуға байланысты сондай мүмкіндіктерін беріп отыр. Жағдай ары қарай адам өзі бір жағына шығу керек, я кәсіпкер болу керек болады, я тіркелу керек, ондай мүмкіндіктер бола бермейді. Қазір ондай мүмкіндіктер. Рахмет, Руслан Фаризонұлы, бағдарлама төрінен тауып, мазмұн сұхбат құрып, мына барша көрермендерімізге маңызды ақпараттар айтқаныңызға енді аз ғана уақыт қалды. Сәттіліктер тілейміз. Рахмет. Мынау қажырлы болыңыздар, қайратты болыңыздар дейміз. Сіздерге ел үміт артып отыр. Әрдайым табыс болыңыздар, аман сау болыңыз. Рахмет көп. Сау болыңыз. She brought me to the west, but she's the gal that I love best. To the food, oh Rudy, to the food, woo, to the food, oh Rudy, to the food, oh Rudy, to the food, oh Rudy, a womp bum. Махаббатты армандаймын, оны мен жоғалтып та алғандаймын.
Дұрыс айтасың. Жалпы енді бізді дәл қазір тамашалап отырған барша көрермендерімізге бүгінгі күн сәтті болсын дейміз. Жалпы көрермен қауымның естеріне салып өтейік. Бүгін бүкіл әлемдік қайырымдылық күні. Сондықтан да көмекке мұқтаж жандарға әрдайым көмек көрсете жүріңіздер. Қайырымдылық әрине қазақ халқының кез келгеніміздің бойымызда бар. Игі ізгі қасиет деуімізге толықтай негіз бар. Жақсылық жасасаң өзіңе жақсылық болатыны анық. Енді дәл қазір сұлушаш, біз көрермендерімізбен бірге мынау адамдардың комплексіне қатысты осы психолог кеңесін біліп алсақ, енді көпшілігіміз өзімізге баға беріп жатамыз. Мен толықпын, мен азып кеттім, менің бойым үлкен деген секілді. Енді бұл туралы келесі бейне ақпаратымызда көптеген қажетті дүниелер айтылған екен. Көрермендеріміздің де кәделеріне жарап қалар. Құрметті көрермен, онда сіздердің назарларыңызға біз психолог кеңесін ұсынамыз. Мұқият тыңдаңыздар. Қайырлы күн, қымбатты көрермендер. Сіздермен бірге мен Жұлдыз Пірмағамбет және психолог Сымбат Абдрахманова. Сымбат ханым, жалпы осы күнге дейін көрермендерімізге біраз ақпараттар бердік деп ойлаймыз. Психологиялық тұрғыдан психологиялық тест бар. Оның өзі көрермендерге біраз мағлұмат, көмек, өмірде өз орнын таба білуі, эмоционалдық жағдайдан шыға білуі, өз-өзін ұстай білуі, ашуды басу, түрлі тақырыпты қозғадық. Жалпы бүгін қандай тақырып күтіп тұр көрермендерді? Қайырлы күн, Жұлдыз, қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін біздің талқылайтын тақырыбымыз өте қызықты тақырыптардың бірі. Бұл адамның бойындағы болатын комплекстер. Жалпы осы комплекстерді топтастырып, белгілі бір атаулар берілген екен. Мысалы, психологияда қолданылатын комплекстердің бірі, бұлар Наполеон, Золушка, яғни күлше қыз комплексі, үлкен аға комплексі, үлкен апа, кіші бала комплексі және сонымен қатар электро комплекс деген бар екен. Бірінші осы электрокомплекске келетін болсақ, бұл кішкентай қыз баланың 3 жастан бастап 6 жасқа дейінгі аралықта болатын комплекстің бірі. Яғни бұл балалар, қыз балалар әкесін анасынан қызғанып, анасын жақындатпай, екеулерінің ортасынан жатып алып, екеулерінің жаңағы мен әкем менікі деп қайда барсыз да артынан еріп жүретін осындай комплекс болады екен. Жалпы бұл комплекс, электрокомплексі, құрметті көрермендер, 7 жасқа келген кезінде аяқталып бітуі керек. Егер сіздің балаңыз, қыз балаңыз 7 жасқа келген кезінде әлі де әкесін сізден қызғанатын болса, әлі де артынан қалмайтын болса, бір жаққа кетсе әкесін ғана іздеп сағынатын болса, онда бұл қызбен ары қарай жұмыс жасалуы керек психологтың. Яғни әкенің негізгі қызметі ол әке екенін, ананың негізгі қызметі ана екенін, әке мен адам арасындағы қарым-қатынастың дұрыс болуына жалпы әсер ететінін осыны түсіндіріп айту керек екеніміз. Яғни бұл жерде баланың бөлек бөлмеде жатуы деген сияқты дүниелер орындалуы қажет. Келесі айтылатын комплекс бұл Наполеон комплексі. Өздеріңіз білетінде жалпы Наполеонның бойы бізде кішкентай болған, 1,55. Сол сияқты бойы кішкентай адамдарға тән комплекс болып табылады. Наполеон комплексіндегі адамдар көбінесе ашушаң, тез ренжігіш болып келеді, бірақ лидер болуға, басшы болуға ұмтылатын адамдар болып табылады. Жалпы бойы кішкентай адамдарды қарайтын болсаңыздар, осындай негізгі белгілерін көрулеріңізге болады.
Бұл комплекстегі адамдарға айтқымыз келетіні, егер осындай комплекс сіздің бойыңызда болатын болса, өзіңіздің бойыңыздың кішкентай екендігіне ұялатын болсаңыз, жалпы тек қана адамның түр сипаты болады, мінез қасиеті болады, тек қана бойға ғана байланысты емес. Өзіңізді басқа жағынан тұлға ретінде дамытуға тырысыңыз, көрсетуге тырысыңыз. Адамдармен қарым-қатынас орнатуда осы ұялшақтық сезімін, яғни бойыңызға байланысты ұялшақтық сезімін өзіңізден алуға жұмыс жасаңыз дегіміз келеді. Наполеон комплексіндегі адамдар көбінесе өзінің жұбы ретінде бойы ұзын қыздарды, немесе қыздар болатын болса бойы ұзын жігіттерді таңдайды екен. Сонымен қатар бұл кісілер сынды көтере алмайтын болып келеді, сынға өте қатты жауап қайтаратын болады. Мақсатты қойып оған жеткісі келетін, жете алатын адамдар болып табылады екен. Жалпы наполеондық комплекстен қалай арылуға болады? Бұған сіз өзіңізді интеллектуалды түрде дамытып, жан жақты болсаңыз, сіздің адамдармен қарым-қатынас орнатуыңызға да бұның септігі тигізеді. Сонымен қатар дұрыс тамақтануға да көңіл бөлген үшін, өйткені бойы қысқа кісілер тезірек салмақ қосатын болса, бұл бірден көрініп жатады. Яғни салмақ біздің бойымызды визуалды түрде қысқартып отырады екен. Және сонымен қатар біздің шаш үлгімізде бізге әсер етіп жатады екен. Жалпы сипатымызға ер адамдардың шашы ұзын болмағаны жөн, өйткені бұл да визуалды түрде бірнеше сантиметрді азайтып бастайды екен. Келесі жиі кездесетін комплекстердің бірі, бұл қыз балаларда көп кездеседі, яғни күлше қыз комплексі. Яғни бір күні мен жаңағы ақбозатты жігіт келіп, менің керемет жаңағы бай жігіт келіп, менің өмірімді өзгертіп береді деп, соған сеніп, соны күтіп өмір сүріп жүреді екен. Бұндай қыздар, бұлар кісілерге де айтқымыз келетіні, сіздердің өмірлеріңіздің әр адамның өзінің қолында, біреуді күтіп менің өмірімді өзгертеді дегеннің қажет жоқ. Сондықтан да өздеріңізді дамытуға тырысыңыздар, әртүрлі кітаптар оқыңыздар. Жалпы өзін дамытқан адам, өзін жан жақты қыздар бұл үнемі сұраныста болады, үнемі қызығушылық тудыратын болады. Жиі кездесетін комплекстің бірі бұл үйдің үлкені болу. Көбінесе үйдің үлкендерін қарайтын болсаңыздар, бұл балалардың жауапкершілігі өте үлкен болады. Өзінен кейінгі балаларға мен оларды үйлендіру керек, мен оларды оқыту керекпін деген көп жауапкершілікті өздеріне алып алады екен. Және көп кезде қарайтын болсаңыздар, бұл балалар бізде кеш үйленіп жатады. Яғни өзінен кейінгі баланы мен үйлендіремін, өзінен кейінгі баланы оқытамын, оның тойын жасаймын, оны тағы басқа деп жүрген кезінде өздерінің бір қараса ұжып, біраз жасқа келіп қалғанында байқамай қалады екен. Және бұлар тұрмыс құрған кезде де сол жынағы қасиетін қоймайды екен, қамқор болып, оған бір бақылау жасап, сондай рөлге еніп жүреді екен. Өйткені кішкентай кезден бастап үйдің үлкеніне ең бірінші ата-ананың бірінші тұңғышы болғандықтан ата-ана өзінің негізгі қызметі қандай екенін білмейді, баламен қалай қарым-қатынас орнату керегін білмейді, көптеген кемшіліктерді жіберіп жатады. Содан кейін барлық жынаға жақсы көретін дүниесінде осы үлкен баласына беріп жатады екен. Одан кейінгі балдар дүниеге келген кезінде ол да балдарға бөліне бастайды. Бұл жерде үлкен баланың қызғаныш сезімі ойнауы мүмкін кішкентай балаларға, жауапкершілік сезімі артуы мүмкін, осымен де байланысты екен. Келесі комплекс бұл кіші бала комплексі. Кішкентай бала үйдегі бұл да комплекстердің қандай комплекс болуы мүмкін бұл балаларда. Бұл балалар маған барлығы жасалуға керек, бәрі міндетті деген сияқты оймен өмір сүреді екен. Құрметті көрермендер, егер осындай комплекстер, яғни осы айтылған жағдайларға байланысты сіздерде ұялу сезімі болатын болса, біз айтқан кеңестерді қолданып, осы комплекстерден арылып, адамдармен жақсы қарым-қатынас орнатып, өздеріңізді қолайлы сезімдеріңізге тілектеспін. Рахмет, Сымбат ханым. Құрметті көрермен, алдағы уақытта да бізбен бірге болыңыздар. Біз түрлі тақырыптарды қозғаймыз. Я психолог айтқан кезекті кеңесімізде өз кәделеріңізге жарап деген ойдамыз. Қымбат көрермен, тура бір айдан соң жаңа жылдың есігімізді қағып, жаңа жылды қарсы аламыз. Жаңа жыл мерекесі жайлы сөз қозғағанда бір-біріміздің ойымызға бір денен осы мандарин жемісі ойға түседі емес пе, Сұлушаш? Иә, дұрыс айтасыз. Отбасына арналған мерекелік дастархан, сағат тілі 12-ге барғанын тағаттанып күту, оливье салаты мен мандарин, яғни бұл осы екеуінсіз жаңа жылды елестету мүмкін емес секілді. Иә, енді осы орайда мандаринге қатысты бірқатар қызықты мәліметтерді де өздеріңізге айта отырсақ, негізінен мандариннің отаны оңтүстік шығыс Азия елдері. Мандарин сөзінің шығу тарихының өзі өте қызық. Ерте замандарда Қытайдағы бай, ауқатты адамдарға
мандарин деген лауазым беріпті. Сонда яқы географияны жақсы менгерген болсаңыз, үнді мұқитындағы Маврикий аралының бұрынғы атауы мандарин екенін білетін боларсыз. Жеміс атауы да осы, жеміс атауы, яғни осы аралға байланысты шықты деген де пікірлер бар екен көрермен. Енді осы мандариннің пайдасы мен зиянлы тұстары туралы біздің бейне ақпаратымыз бар. Олай болса, экранға бір сәт зер салсақ. Мандариннің пайдасы жайлы көп естідік. Ол иммунитетті көтеріп, ағзадағы токсинді заттарын шығуына ықпал етеді. Оның үстіне мандарин жеген адамның көңіл күйі де көтеріле түседі. Қош иісін айтсаңызшы, мандариннің құрамында калория аз, оның үстіне С витаминіне бай. Диетолог дәрігерлер күніне 4 мандариннен жеуге кеңес береді. Дегенмен, біздің сүйікті жемісіміздің денсаулыққа кері әсерін беретін тұстары да бар екен. Цитрусқа аллергиясы бар адамдарға мандарин жеуге болмайды. Сондай ақ, мандаринді аш қарынға жеуіп, денсаулыққа зиян келтіретін естен шығармаңыз. Мандаринді кешкі ас кезінде, не ұйықтар алдында жегеннен гөрі таңертең немесе түсте тұтынған абзал. Және жемісті жемес бұрын жылы суға бір шайып алуға да кеңес береміз. Өйткені жеміс ұзақ сақталу үшін түрлі химикаттармен өңделген болуы мүмкін. Мандариннің қабығы да пайдалы. Онда антиоксидант көп болады. Ал цитрусты бөліктерге бөліп тұратын ақ талшықтардың құрамында қабынуға қарсы мықты әсер ететін лаваноид набилитин бар. Дегенмен әр нәрсенің шегі бар. Мандаринді көп жесеңіз, аллергиялық реакция өршіп, қарынның ісінуіне, асқазан ішек жолындағы созылмалы аурулардың асқынуына әкеп соғуы мүмкін. Қызылорда телеарнасының тікелей эфирінде танымдық ақпараттар мен жағымды жаңалықтар ұсынатын жаңа күн бағдарламасы. Қадірлі көрермен, дәл қазір назарларыңызға әсем ән ұсынамыз. Бейсенбі баршаңыз үшін берекелі болсын.
жүрегім жалым, асыл сезім, сағынышым аяулы, бақытым арайларман. Әуезденің ырғағымен қатарымызға қосылсаңыз көрермен, қайырлы күн деп айтамыз. Арнада ақпаратты танымдық жаңа күн хабары. Біз енді хабарымызды денсаулыққа қажетті ақпаратпен жалғастырамыз. Негізінен сау бүйрек тәулігіне 300 рет тазалауы керек екен қанды. Әлемдік статистикада бүйректің созылмалы ауру өлімге алып келетін 6-шы себеп екені көрсетілген. Жалпы бүйрек дертіне шалдыққандардың жалпы саны 850 миллион болса, жыл сайын олардың 2.4 миллионы өмірімен қош айтысатын көріне. Есте сақтаңыз көрермені, бүйрегі ауыратын адамдардың 96% уақыт өткізіп алса, жүрек қан тамыр ауруларына шалдығатын болады. Бүйрек саулығын сақтаймын десеңіз, төмендегі кеңестерге жүгініңіз. Көптеп су ішіңіз. Бүйрек денедегі қалдықтарды сүзіп шығару үшін суға қажеттілігі бар. Темекі тартпаңыз. Темекі ішіндегі химиялық элементтер бүйрек арқылы зәрмен сыртқа шығады. Осы арада бүйрек жасушаларына әсер етіп, қатерлі ісіктің қалыптасуына себеп болуы мүмкін. Ауруды басатын дәрілерді көп тұтынбаңыз. Ауруды басатын дәрілерді ұзақ уақыт көп тұтынған жағдайда бүйрек қатерлі ісігіне жол ашуы мүмкін. Жалпы дәрі-дәрмек атаулыны беталды көп қолданбаған жөн. Салауатты өмір салтын ұстаныңыз, дене жаттығуларын жасап жүріңіз, салауатты қоректеніңіз. Тағамдардағы тұз мөлшерін мейлінше азайтыңыз, тұздың күндік мөлшері 6 граммнан аспағаны жөн. Артық салмақ бүйректің жауы, салмақты қалыпты деңгейде ұстаңыз. Қандағы шекер мөлшерін, қан қысымын бақылауда ұстаңыз. Күніне бір алма жеп тұру бүйрекке пайдалы келеді. Асқабақ және асқабақ дәні қандағы қант деңгейін реттеп, бүйректі тазалау тұрғысынан және таз пайда болуының алдын алуда пайдалы. Бүйрек ауруларына генетикалық бейімділігіңіз жоғары болса, дәрігерге қаралып тұрыңыз. Ең бастысы, денсаулығыңызға немқұрайлы қарамаңыз. Бейсенбі берекелі болсын деген жылы ниетпен біз бағдарламамыз жалғастырамыз. Кез келген үйден табылатын айналардың өзіндік сыры бар. Айнаның тарихы тым тереңде жатыр. Айнаны ең алғаш қолданысқа енгізген венециялықтар айна жасаудың құпиясын 200 жыл бойы құпия түрде сақтаған. Біле білсеңіз, испандықтар тіл көзден сақтау үшін сәбидің киіміне арнайы айнаны толтырып тігіп тастайды екен. Қазіргі айнадан тек сіз бет пішініңізді ғана көрмейсіз. Технологиялар қарыштап дамуына байланысты қазіргі айналар салмағыңызды, бойыңызды тіпті қажет десеңіз, сізге айналысу керек деген спорт түрлерін анықтап беретін көрінеді. Осы бір керемет айна туралы біз толығырақ сіз білесіз бе айдарында айтамыз, бірге тамашалайық. Енді айнаға қарап тек шашты тарамаймыз. Naked Labs компаниясы ерекше айна жасап шығарды. Жаһанға жаңалық болған бұл айнаға қарап, адам өзінің денесіне байланысты барлық ақпаратты біле алады. Өнертапқыштардың бұл құрылғысы айна және 3D сканер қызметін атқарады екен. Өз бейнеңізге қарап, өзіңіздің дене тұрқыңыздағы жалпы ақпаратты білу үшін айнаның алдындағы сканерлеуші платформаға тұрасыз. Бұл әрекеттен кейін сіздің бейнеңіздің үш кейпі пайда болады.
Бұл бейнелерде сіздің денеңіздегі негізгі ақпараттар жазылады. Ал толық ақпарат сол мезетте смартфоныңызға хабарлама түрінде келіп түседі. Атаулы айнаның көмегімен сіз нақты салмағыңызды біліп, бойыңызда қанша пайыз май барын көруге болады. Бұл шығеттермен аяқ қолдың ұзындығы, жалпы денсаулығыңыз жайлы пайыздық көрсеткіштермен ақпаратты ала аласыз. Naked Labs айнасы тек физикалық формаңыздағы мәліметтерді беріп қана қоймай, онлайн сауда жасау кезінде өзіңізге дәл тұратын киімді алуға да көмектеседі. Сіз айнаның алдына бір рет тұрғаннан кейін ақпараттар базаға еніп сақталып қалады. Бұл айнаның сатылымдағы бағасы $1,395. Шығарушы компания болашақта бұл өнімнің санын арттырып, оны спорт залдар мен медициналық орталықтарға көптеп орналастыруды жоспарлап отыр. Осы тәрізді жаңалықтарды ести отырып, адамның мүмкіншілігі шексіз екендігін байқайсың. Ал бойыңыздағы күш пен арманыңыздың асқарына жеткізер мүмкіндіктерді ашатын кілт ақыл ой санаңыздың көкжиегін кеңейту. Білімге ұмтылай, білгенімізді іске асырайық. Қадірлі көрермен, тікелей эфирдегі бағдарламамызды біз осы тұстан тәмамдаймыз. Бейсенбінің қуанышты сәттері, жағымды жаңалықтары көп болсын дейміз. Иә, әр күн тек жағымды, жақсы, қуанышты жаңалықтарға толы болсын деген тілекпен біз бүгінгі эфирді аяқтаймыз. Келесі де кездескенше. Аман сау болыңыздар. Шаққа ен жаным